Баршаңызға сәлем, сіздер мен мөлдір. Бүгінгі видеода қазіргі кездегі трендтегі осындай әдемі тақияны тігетін боламыз. Өздеріңізге арнап, қалаған маталарыңыздан, қалаған түстеріңізде тіге берсеңіздер болады. Қалай тігілетін көргілеріңіз келсе, видеоның соңына дейін қарап, каналыма тіркелмеген болсаңыз тіркеліп, қоңыраушаны басып қоюды ұмытпаңыздар. Ал мен бүгінгі видеода осындай шторға арналған велюр матасын қолдандым. Бұл қатты формасын жақсы ұстайтын болады. Тақиямыздың және де ішкі жағына фетр қолданып жатыр екен көбісі. Ал мен неопрен матасын қолданатын боламын. Ең бірінші басымыздың өлшемін аламыз. Айналдыра өлшегенде менде 58 сантиметр болды. Енді осы 58 сантиметрге арнап жасайтын боламыз. Радиусын 10 сантиметрға бала берсеңіздер болады, егер де үлкен кісілерге тігетін болсаңыздар, ал егер де балаларға тігетін болсаңыздар, 9 сантиметр алсаңыздар болады. Осылай 10 сантиметрден осылай белгілеп аламыз, екі жағынан да 10-10 сантиметрден. Циркульдарыңыз болса, 10 сантиметрді өлшеп алып, осылай дөңгелік сызып алсаңыздар болады. Енді қағазымызды осылай сызғанымыз бойынша 4-ке бүктеп аламыз. Кесуге оңай болу үшін тағы да бір бүктеп аламын. Одан кейін осы белгілеген жерлерімізді сызып аламыз. Осы сызғанымыз бойынша кесіп аламыз. Енді осы жерін белгілеп аламыз. Осы жерден бастап өзімізге басымыз 58 сантиметр болса, сол 58 сантиметрге дейін өлшеп белгілеп аламыз. Міне жаңағы белгілеп алған жерімізден осы жерге дейін 58 сантиметр болды. Енді осы белгілеген жерімізден вытычка жасап алатын боламыз. Осылай енді осы жерін кесіп тастаймыз. Енді тақиямыздың ішкі жағында болатын матамызды кесіп аламыз. Ең бірінші мына вытычкамызды кесіп тастаймыз. Бұл бізде ішкі жағында болады. Тақиямыздың формасын қалың болып ұстап тұру үшін біз оның шет жақтарына 1 сантиметр ештеме де қалдырмаймыз. Тура осы сызғанымыз бойынша кесіп аламыз. Бұл мата тақиямыздың ортасында болады. Бұл осындай мата болу керек деген ешқандай нәрсе жоқ. Сол себепті де ішіне қатты болып тұру үшін қалаған матаңызды қойсаңыздар, салсаңыз, салып тіксеңіздер болады. Міне кесіп алдық, бұл тақиямыздың үстіңгі жағы. Енді астыңғы басымызға келетін жерін 6 сантиметр етіп осылай кесіп сызып алғыламыз белгілеп. Енді бұл матамыздың ұзындығын басымыз 58 сантиметр болса, тігісіне 2 сантиметр қосып, 60 сантиметр етіп кесіп аламыз. Мен қатты болу үшін, тақиямыз формасын ұстау үшін астарында және де сыртқы жағында велюр матасынан жасайтын боламын. Бұл шторға арналған қалың мата, сондықтан да мен дублерин деген жоқмын. Егер де сіздерде жұмсақ мата болатын болса, дублерин деп қатайтып алсаңыздар болады маталарыңызды. Енді шет жақтарынан 1 сантиметрден қалдырып, вытычкамызды тура солай етіп сызып аламыз. Енді бізге 2 штук керек болады, дөңгелек астын және де астарына және де үстіңгі жағына. Сол себепті де осылай бүктеп кесіп алатын боламын. Екеуін қозғалып кетпес үшін түйреп алсаңыздар болады.
сызып алған выточкаларымызды кесіп тастамаймыз, оны тіккеннен кейін кесіп тастайтын боламыз. Міне екеуін кесіп алдым, енді екінші жағына выточкасын белгілеп алатын боламын. Міне екеуін кесіп алдық, енді бір жағына выточкасы салынбаған тұғын, соның ручкамен белгілеп алатын боламын. Точка қылып, бормен сызып алсам, қазір кетіп қалуы мүмкін. Енді тақиямыздың келесі деталін кесетін боламыз. Оның да ұзындығын 60 см қып аламын, және де енін 14 см қып аламын. 2 см тігісіне кетеді. 12 см 6-6 болып, дайын кейінде қалатын болады. Осылай сызып, кесіп алатын боламын. Міне бәрін дайындап алдық, енді тігетін боламыз. Мынау выточкасын ішкі жағынікін ғана кесіп тастаймын. Қазір мен бұл жерін зигзагпен тігетін боламын. Ішкі жағынан артық қалыңдық болғанын қаламаймын. Енді мына жерде де мен 60 см тігісіне 2 см алған болатынмын. Оны да 2 см-ін кесіп тастайтын боламын. Ол жерін бір-біріне қосып зигзагпен тіге саламын. Қазір ішкі жағынан бұл қалың болып тұрғанын қаламаймын. Сол себепті де зигзагпен осылай тіге саламын. Енді тақиямыздың үстіңгі жағындағы выточкасында бір-біріне жақындатып қойып, зигзагпен тігіп тастаймыз. Міне тігіп алдым, ешқандай артық қалыңдық жоқ. Енді астары мен сыртқы жағы велюрдан болады ғой, соны тігетін боламыз. Выточкаларын осылайынан екі жағынан қарап отырып, бір-біріне тура түйреп алып, соны тігіп жіберетін боламыз түзу тігіспен. Міне тігіп алдым, бұл бір жағы ғана қалым болып тұр тігісіміз, сол себепті де ортасынан қиып жіберемін, және де тігісін екі жаққа ашып, матамызды екі жаққа жатқызып, бүтіктеп жіберсеңіздер болады, және де 0,5 см ғана қалдырып, кесіп тастасаңыздар да болады. Екінші жағында тура солай тігіп аламыз. Міне екеуін де тігіп алдым. Ашып бүтіктеп жібердік. Енді осы матамызды 1 см қалдырып, екеуін қосып тігіп аламыз. Міне тігіп алдық, осылай тігісін ашып, үтіктеп алсаңыздар болады. Енді тақиямыздың үстіңгі жағын сырып тігіп алатын боламыз. Ол үшін астар жағын, тер жағын қоямыз, оның үстіне ортасындағы матаны саламыз. Одан кейін үстіне осы матамызды оң жағын үстіге қаратып қойып аламыз. Барлығын осылай бірте қылып түйреп аламыз. Қозғалып кетпес үшін ешқандай артық матаны қалдырмай жазып отырып түйреп шығамыз барлық жерін.
барлық жерін жақсылап түріп алғаннан кейін, енді сызып алатын боламыз. Мен осындай узорлар жасап тігетін боламын. Өздеріңіз қалағандай тіге берсеңіздер болады. Барлық маталарымыз қозғалып кетпес үшін осылай тігіп алатын боламыз. Үстіңгі жағын тігетін болсаңыздар, әдемі көрінеді және де формасын ұстайтын болады. Осылай барлық жерін сызып алғаннан кейін, осы сызғанымыз бойынша тігіп шығамыз. Міне үстіңгі жағын барлығын сырып тігіп алдым. Инелерін алып тастаймыз. Одан кейін осы матамыздың осы бөлігін тігістерін бір-біріне келтіріп түйреп аламыз. Осы матамызды 4-ке бүктеп, тақиямыздың, домалағымыздың 4 бұрышына орталарын тауып алып, бір-біріне түйреп шығамыз. Төрт жағын түйреп алғаннан кейін, қалған жерлерінен қозғалып кетпес үшін тағы да түйреп аламыз. Енді осы түйреп алған жерлерімізді 1 сантиметр қалдырып, тігіп шығамыз айналдырып.
Міне тігіп алдық. Енді ортасына салатын матамызды осы жерге қойып, осы тігілген жерінің астына қойып, бір жақ шетін осылай бүктеп аламыз. Манағы тігісіне қалдырған 1 сантиметрді ішке қарай қайырып, тиреп аламыз, барлығын айналдырып, осылай тиреп шығамыз. Міне барлық жерін осылай түйреп алдық. Енді осы шетінен машинкамен тігіп жіберуге де болады, бірақ та бұл ішкі жағы сыртқы жағына тағы да бір тігіс болғанын қаламаймын. Сол себепті де бергі жақтағы матаны ғана тігеміз, арғы жаққа шығарып алмай, қолмен білдіртпей тігіп жібереміз. Міне тігіп алдым, өте әдемі болды. Енді инелерін алып тастаймыз. Бұл біздің ішкі жағы болады. Енді осы жерлерін қазір сырып тігетін боламыз. Сол үшін де қозғалып кетпеу үшін осылай түйреп алсаңыздар болады. Енді қазір осы жерлерін сырып тігетін боламыз машинкамен. Бұл жерлерін тіккен кезде дүзу тігу үшін машинкамыздың теміріне, тігетін жердегі лапканың қасындағы темірге магнит жапсырып қойсаңыздар болады, немесе арнайы лапкалар болады, соларды қолдансаңыздар болады. Міне тігіп алдым, тақиямыз почти дайын, енді қалағаныңыз бойынша сәндесеңіз болады, осындай шеттеріне тесьма тіксеңіздер де болады, немесе әртүрлі әшекейлермен сәндесеңіздер де болады. Мен үйде бар заттармен сәндейтін боламын. Осындай керек емес тақпайтын бижутерияларыңызды қолдансаңыздар болады. Осындай сырға, цепочкаларыңызды және де осындай ескі тиындар болса, соларды да тесіп, тіксеңіздер әдемі болады. Енді мен осы подвесканың кішкене цебін алатын боламын. Барлығын құртқым келіп тұрған жоқ. Мен бұл тақияны тігу үшін еш нәрсе сатып алған жоқпын. Үйде бар заттармен, маталармен тіктім. Және де осы кеймейтін ескі кофтамнан стразыларын алып алдым. Және де осылай ыстық клеймен барлығын жапсырып шықтым. Бұл видео ұзақ болып кетеді, сол себепті де оны түсірген жоқпын. Осылай сәндесеңіздер де болады, өздеріңіз қалауларыңыз бойынша. Және де осы жеріне цеп таққым келіп тұр. Және де осылай екі люверсті қазір орнатып аламын. Люверс орнататын жерімізді белгілеп аламыз.
Осылай екі люверсімізді орнатып аламыз. Менің каналыма өтіп, басқа да видеоларымды көруге кеңес беремін. Пайдалы видеолар өте көп. Мысалға, мына манекеннің жасалуы туралы видео бар. Енді мұнау подвескамның ең шетінен кішкене ғана цепін алдым. Осына тағып қоятын боламын қазір. Міне тағып алдым. Өте әдемі болып шықты. Видео ұнаған болса, лайк басып, комментарий жазып, өз ойларыңызбен бөлісіп кетуді ұмытпаңыздар. Келесі видеода кездескенше, видеоның соңына дейін қараған болсаңыздар, рахмет!